сондай ақ шымкентте алаяқтықпен алпыс миллион теңгені қолды қылған алты кибер қылмыскер сотталды олар жәбірленушіге белгісіз нөмірден қоңырау шалып депозитіне қауіп төнгенін хабарлаған жиған тергенінен айырылып қаламын деп қорыққан тұрғындар бар ақшасын алаяқ айтқан шот алаяқ айтқан шотқа аударған тіпті бір азамат өзін банк қызметкерімін деп таныстырған қарақшыға имандай сеніп 4 миллион теңгесін қолды қылды жәбірленушілер арасында астана алматы және қазақстанның өзге де өңір тұрғындары бар тергеу мәліметтері бойынша қылмыстық топ тыңғылықты ойластырған жоспар бойынша әрекет еткенұйы ұйымдастырушы тапсырма беріп отырған ал сыбайластары түскен қаражатты банкоматтан шешіп берген сот қылмыскелерді үш жылдан төрт жылға дейін бас бостандығынан айырды